Тәуелсіздік алғалы 30 жылға жуықтаса да, қазақ тілінің қадірі артпай отыр. Мемлекеттік тілге құрмет көрсетілмейтіні басқаны былай қойғанда парламенттің өзінде жиі айтылады. Бүгінде сенат депутаттары тілге қатысты қордаланған мәселенің өзекті екеніне Қордайдағы жағдай дәлел болды деп, премьер-министр Асқар Мәминнің атына сауал жолдады. Қордай оқиғасы елімізде мемлекеттік тіл мәселесінің өзекті екенін тағы көрсетті. Елімізде 2011-2020 жылдарынан алған тілдерді дамыту бағдарламасы бойынша 2020 жылы мемлекеттік тілді Қазақстан халықтарының 95% еркін меңгеру керек еді. Өкінішке орай миллиардтаған қаржы бөлінген осы бағдарлама өз нәтижесін бермеді. Мұрат Бақтиярұлы, қазақ тілінің елдегі 130-дан астам ұлт пен этносқа ортақ тіл болуы үшін нақты жұмыстар жүргізілмегенін, үкіметтің кеңестік кездегідей құрғақ ұрандардан аса алмағанына қынжылатынын жеткізді. Ал президент жиындар мемлекеттік тілде өтсін деп тапсырма бергеннен кейін, бірі қағаздан оқып, бірі жаттап алса да, тек қазақша сөйлейтін министрлер мен депутаттар бір-екі айдан кейін қайтадан өздеріне ыңғайлы тілде сөйлеп кетті. Сондай бір шенеуніктің тілге деген немқұрайлығы кеше депутат Нарине Микаэлян сұрақ қойғанда байқалды. Депутат цифрлық даму, инновациялар және аэроғарыш өнеркәсібі министрінің орынбасары Асхат Оразбекке қазақша сұрақ қойып, ол жауап бере алмады. Жерлігдегі мемлекеттік органдар кодекс жобасында ұсынылған барлық әкімшілік рәсімдерді елді цифрландыру жағдайында орындауға дайын ба? Сұрағыңызға рахмет. Во-первых, надо сказать, что құрметті Асхат Елубайұлы, басқа ұлттың азаматы мемлекеттік тілде сұрақ қойып тұрғанда, қазақ тілінде басқа ұлттың азаматы сайрап тұрғанда, сіз мемлекеттік тілде жауап бермегеніңіз дұрыс емес шығар деп ойлаймын.